қайырлы күн құрметті кітапхана оқырмандары бүгінгі біздің сабағымыз шахмат ойындағы ракеровка термині кез келген шахмат партиясында бізге белгілі тек бір фигураны ғана қозғалтуға болады алайда бір ерекшелік бар екен яғни ол ракеровка. Ракеровка дегеніміз ол патшаның жүрісі болып саналады рокировка патша мен кеме фигуралары алғаш позициясы яғни өзінің ойын басындағы алғашқы тұрған орнында тұрған кезде ғана жасалынады ракировка айтып кеткендегідей патша жүрісі яғни біз патшаны ерекше қорғау арқылы жасайтын жүріс ракировканы екі бағытта жасауға болады яғни ол патша жақтағы флангы және де ферзі жақтағы флангы болып саналады патша қапталына қарай жасалатын ракеровка бұл қысқа ракировка деп аталады ал ферс қапталына жасалатын ракировка бұл ұзын ракировка ракировка айтып кеткендегідей патша мен кеме өз орындарынан ешбір ход яғни жүріс жасамаған жағдайда ғана жасалады яғни бұл қалай жасалады патша өз орнын тұрған орнынан бір алаң тастап келесі алаңға тұрақталады сол кезде кеме автоматты түрде патшаның келесі бетіне ауысады осылай жасалған ход ракировка деп аталынады айтып кеткендегідей ракировканы екі қапталға да жасауға болады яғни бұл ұзын ракировка бұда да автоматты түрде кеме корольдің екінші бетіне өтеді сонымен қатар қысқа ракировка бұл патша қапталына қарай жасалынатын ракеровка. Ракеровка жасауға болмайтын жайттар бұл кезде ең бірінші патшаға шақ жарияланған кезде біз ракеровка жасай алмаймыз екінші кезек егерде патша жолында ракировка жасайтын жолда шақ тұрған жағдайда біз ракировка жасай алмаймыз дәл қазір көрсетілгендегідей біз оң қапталға қарай яғни ұзын ракировка жасай алмаймыз себебі біздің жолымызды ферз фигурасы шақ жариялау арқылы жауып тұр яғни біз бұл жағдайда тек қысқа ракировка ғана жасай аламыз тағы бір түсіндіріп кететін жайт яғни біз дәл қазіргі позицияда ұзын және қысқа ракировканы жасай аламыз бұл қалай дейтін болсақ яғни біз ферс фигурасы мына ақ алаңға шабуыл жасап тұр алайда біздің патшамыз екі ход жасаған кезде кеме фигурасы автоматты түрде мына бетке өтеді алайда кеме фигурасына мына жолға шабуыл жасалынып тұрғанменен кеме фигурасына шақ жарияланбайды келесі сабақта, кездескенше